Саламатсыңдар ма оқушылар? Сабақтың тақырыбы экожүйе құрам бөліктері. Сабақтың оқу мақсаты экожүйенің құрамдас бөліктерін анықтау. Бағалау критерийлері экожүйе түсінігін анықтайды, экожүйе компоненттерін ажыратады, экожүйе компоненттеріне мысал келтіреді. Экожүйе ұғымын британ ботанигі Артур Тенсли 1935 жылы ұсынды. Ресейде осыған ұқсас биогеоценоз ұғымы 1944 жылы ғылымға енді. Экожүйе мен биогеоценоз ұғымдары синоним ретінде қарастырылады. Экожүйе дегеніміз тірі ағзалар жиынтығының қоректену, өсу және ұрпақ беру мақсатында белгілі бір тіршілік ету кеңістігін бірлесе пайдалануының тарихи қалыптасқан жүйесі. Қазіргі кезде экологиялық жүйелер туралы ұғымға белгілі бір аумақтағы тірі және өлі элементтердің жиынтығы жатады. Экологиялық жүйелер тірі организмдерден, яғни биогеоценоздардан және тіршілік ортасы жанама, яғни атмосфера, биожанамадан топырақ, су айдыны және тағы басқа элементтерден құралады. Экологиялық жүйе компоненттері негізгі үш топқа жіктеледі: биотикалық факторлар, абиотикалық факторлар және антропогендік факторлар. Экожүйе деп аталатын жүйеде абиотикалық және биотикалық компоненттер өзара әрекеттеседі және энергия алмасады. Абиотикалық факторлар биорганикалық ортаның тірі организмге жасайтын тікелей және жанама әсерлерінің жиынтығы. Ал биотикалық факторлар ағзалардың тіршілік әрекетіне байланысты бір-біріне тигізетін сан алуан әсерлері. Мысалы, жәндіктер өсімдіктерді тозаңдандырады, бір ағза екінші бір ағзаны қорек етеді, микроорганизмдер топырақ құрылымын өзгертеді. Және үшінші компонент антропогендік фактор. Адамның барлық тірі организмдердің мекен ортасы ретіндегі табиғатты өзгертуіне әкеп соғатын, немесе олардың тіршілігіне тікелей әсер ететін сан алуан әрекеттері. Антропогендік факторға қоршаған ортаға адамның тигізген іс-әрекетінің нәтижесінде атмосфера, өзен, көл және мұхит құрамының өзгеруі, сондай-ақ технология, қалдықтар және радиоактивтік заттардың әсерінен топырақтың ластануы, сөйтіп жалпы экожүйенің құрамы мен құрылысының бұзылуын жатқызамыз. Балалар, суретке мұқият қараңдар. Суретте қоректік тізбек сызба нұсқасы берілген. Қоректік тізбек дегеніміз қоректену типі мен біріктірілген организмдер жиынтығы. Табиғаттағы зат алмасу процесіне байланысты биоценоздағы организмдерді үш топқа бөледі: продуценттер, өндірушілер, консументтер, яғни тұтынушылар, және редуценттер, бұлар бүлдірушілер. Продуценттер дегеніміз күн энергиясын пайдаланатын жасыл өсімдіктер немесе органикалық заттарды биогенді элементтерден құрайтын жасыл өсімдіктер. Олар алғашқы өнімді өндірушілер болып табылады. Автотрофты организмдер, яғни біздің планетамыздағы бүкіл тірі әлемді органикалық заттармен қамтамасыз ететін жасыл өсімдіктер әлемі. Консументтер, өсімдіктер синтездеген органикалық заттарды жаңа формаға айналдыратын тұтынушылар, яғни олар латынша консумо, тұтынамын деген сөзінен шыққан. Яғни продуценттер жасаған органикалық заттарды пайдаланатын гетеротрофты организмдер. Бұларға жануарлар, көптеген микроорганизмдер, кейбір насеком қоректі өсімдіктер жатады. Бірінші қатар консументтері өсімдік қоректі, екінші қатар консументтері жыртқыш жануарлар болып табылады. Редуценттер
Органикалық қосылыстарды минералдық қосылыстарға дейін ыдырататын организмдер, яғни олар латынша редуцентс, қалпына келтірушілер, деструкторлар деген сөзінен шыққан. Органикалық заттарды ыдыратып және оларды басқа организмдер игеретін биорганикалық заттарға айналдыратын ағзалар. Редуценттер биологиялық зат айналымының соңғы звенолары. Олардың қатарына саңырауқұлақтар, бактериялар, сонымен қатар өсімдіктер мен жануарлардың өлі қалдықтарын өңдейтін кейбір ұсақ түрлер жатады. Шығу тегіне қарай экожүйе табиғи және жасанды болып ажыратылады. Табиғи экожүйе тірі ағзалар тіршілік етіп, бір-бірімен байланысатын жүйе. Ал жасанды экожүйе адам әрекетімен жасалған экожүйелер жатады. Балалар, суретке қарап, экожүйе компоненттерін анықтаңдар. Компоненттердің қызметін анықтаңдар. Дескриптор экожүйе компоненттерін анықтайды, экожүйе компоненттерінің қызметін анықтайды, экожүйе компоненттерінің маңыздылығын атайды. Екінші тапсырма. Мағынасы бойынша берілген сөздерге байланысты экожүйе бөлігін атайды. Дескриптор тапсырмаларды сипаттайды және ерекшеліктерін ажыратады. Сұрақтарға жауап береді, сызба сызады. Сабақтың қорытындысы. Экожүйе дегеніміз не? Экожүйе қандай компоненттерден тұрады? Экожүйелерге мысал келтіріңдер. Экожүйе түрлерін атаңдар. Экожүйеде тек адамға пайдалы өсімдіктер мен жануарларды қалдыруға бола ма? Қалай ойлайсың? Осы сұрақтарға жауап беріңдер.